армиядағы. Кейде біз баламыздың басына қара бұлт төндіріп жатамыз. Психологиялық және денелік жазалар сырт көзге әрдайым байқала бермейді. Көбіне мұның іздері жасырын қалып отырады. Бірнеше күн, апталап, өмір бойы. Өз-өзіне деген сенімсіздікке әкеп соқтырады. Созылмалы ауруларға, үлгерімнің нашарлауына. Ойлап қараңызшы, балаңыз үшін сіздің оны түсініп, қамқорлық көрсетіп, және қолдағаныңыз маңызды емес пе? Баланы күш көрсетусіз тәрбиелеу, бұл ең жақсы әдіс. Есті, сөйлес, құшағыңа ал.